қаланың жоғарғы ауданында орналасқан тұрғын үй кешені 16 және 21 қабатты 10 тұрғын үй мен кеңселерден қызмет көрсету бөлімдері мен сауда орталықтарын орналастыратын коммерциялық жайлардан тұрады. Кешенің құрылысын қайта жандандырған Алматы қаласы әкімдігі мен Қазкоммерцбанк акционерлік қоғамы. Ал жобаның авторы еліміздің танымал сәулетшісі Шухан Матайбеков. Сейчас идет строительство, мы в дальнейшем будем, значит, сопровождать проект. Қазір тұрғын үй кешенінің құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Ол келесі жылы пайдалануға беріледі деп жоспарлап отырмыз. Кешен 10 көп қабатты үйден тұрады. Үйлердің биіктігі 16 қабаттан басталып 21 қабатқа дейін жетеді. Айфты Плаза кешеніндегі тұрғын үйлердің сейсмотұрақтылығы 9 балл болуы тиіс деген талапқа сай жобаланып салынуда. Кешеннің жалпы көлемі 180 мың шаршы метрді құрайды. Мұнда 725 пәтер мен 1000 орыннан тұратын 2 қабатты автотұрақ орналасқан. Естеріңізде шығар, 2008 жылы әлем бойынша тоқырау болды. Сол кезде ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев шешім қабылдап, қаладағы құрылыс жұмыстарын тоқтатпау үшін 1 триллион теңге қаржы бөлген болатын. Сол кездегі құрылыс жұмыстарының тоқтаусыз жалғасқанының жемісін бүгін өз көздеріңізбен көріп отырсыздар. Бүгінде Алматы қаласының аумағында игерілмей жатқан 86 жер телімі бар. Оның 22-сі екінші санаттағы банктердің меншігінде. Қала әкімдігі мен Қазкоммерцбанктің бірлесе жасаған жұмысының нәтижесінде 4900 адам жұмыспен қамтылған. Жоба бойынша тағы 4400 жұмыс орны ашылмақ. Аршын Кемелжан, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.